балабақшасы «Тәуелсіздік ол мен не үшін» атты челленджін Жаңатұрмыс ауылының жекеменшік «Балдәурен 1» балабақшасынан қабыл алды. Тәуелсіздік мен ол мен үшін көк байрағы желбіреген бүгінгідей абыройлы да айбынды, беделді де берекелі, ынтымағы мен бірлігі жарасқан еліміздің тәуелсіздігіне 30 жыл толып отыр. Осындай маңызы бар тарихи атаулы күнде еліміздің туы асқақтап, өркендей берсін. Отан деген атам кер, Отанымды сүйемін мен. Отан жерім, Отан ерім, міне менің қазақ елім. Мықты болсын тәуелсіздік берекесі, мықты болсын елімнің керегесі. Тату тату болып, халқымыз әрқашан, кетпесін туған жерінің берекесі. Уважаемые казахстанцы, поздравляем всех с 30-летием независимости Республики Казахстан. И свой челлендж мы передаем Петровскому детскому саду «Айгулек».